Біз әр ұлттың халқын бауырымызға басып үйренген халықпыз. Ал енді шетелден көшіп келеміз деген өз қазақтарымызды бауырға баса алмаймыз ба сонда? Келем дегендерге Қазақстанның жері кең, елі кең, жағдайы бар, заң қабылданды, құқықтарың бар. Не істеймін десең, қандай жұмыс істеймін десең, қандай бизнеспен шұғылданам десең, келіңдерді айналайын қазағым, күніңді көріп байыңдар еліңе келіп. Қыр астында көміліп қалды біліс, мәңгі айналды кешегі сан құбылыс, ол адамдар айтады ұлы сөзді, мәңгілік ер жасайды, мәңгілік іс. Көптен күткен далама жылғысы кеп, тасыған бір көңілмен гүл құшыбек, тәуелсіздік дейтұғын ұлы сөзді, сіз арқылы естідік тұңғыш рет. Құлағалы қай заман хандық туы, салдазапқа заманның сан бытқылы, қазақ келсін шеттегі деген тағы, қойдың тұңғыш қолыңды жарлық құлы. Далам қайта көркейді, жұрт өзгерді, бастан талай өткіздік кілтен кезді, 3 ғасырға таяған, 3 ғасырға аңсағалы қазақтың бұл сөздерді. Аз басыртта жеріме көздер тұнған, бұл сөздерді бұзбасын өзган тұрған, ұлы демей жігітті кім дейін мен, мәңгі өшпейтін осынау сөз қалдырған. Жігіт болды сондағы жап-жас бала, жаурамайтын табаны қар басса да, болашаққа мәңгілік жоспар жасап, салдың әкеп арқаға мәңгі астана. Арманшыл ел, сіз сенген нанды үмітке, сертте тұру қасиет тән жігітке. Мәңгілік ел орнаттың оты жанған, шекарасы бекіген мәңгілікке. Әл алыста сіз барып тынығаршың, алдымызда жүре бер күліп әр күн, төбесіне көтеріп әлпештейді қазақ деген қашаннан ұлы халқың. Күнен кейіп демесен көлең көзді, жібер тағы алысқа жедел көзді. Қандасымыз Нұрсұлтан Назарбаев мақтанышпен айтамыз деген сөзді. Атың делің бүгін ақ жазды алтынға, сенсің әлі жан оты маздар тұлға. Өзгермейді ұлы сөз, ұлы жарлық, мәңгілік іс тұрғанда. Қаз қалпында, арқа тырау тұрғанда, жер мәңгілік, қазақ деген тұрғанда ел мәңгілік. Адамзаттың ауқымды тарихында қаларың хақ нұреке, сен мәңгілік.